Бүгін Өскеменде қала ішінде қатынайтын автобустардың тең жартысынан астамы жұмысқа шықпай қалды. Жолаушылар тасымалдауға жауапты ең негізгі екі мекеме осындай қадамға бару арқылы қала басшылығынан жол ақысын көтеруді талап етіп отыр. Мәселенің мән-жайын осы өңірдегі тілшіміз баяндайды. Қаладағы ең ірі екі автотасымалдаушы компания өкілдері бүгін өз автобустарын қысқартып тастайтындығы туралы халыққа ешқандай хабарлама жасамаған. Сол себепті бүгін аялдама басы кісіге лық толып, діттеген жерлеріне жете алмаған жұрт әбден әуре сарсанға түсті. Осы уақытта осынша дұрыс жүрмейді вообще. Ой, 40 минутқа дейін күтесің. Ездит только одни маршрутки, час с лишним, потом уже битком пришла, одна проскочила, а вторая пришла, мы еле залезли. Жұртты әбігерге салған бұл жағдайға тарифті көтеру мәселесі түрткі болыпты. Жолаушылар тасымалмен айналысатын компания басшылары қосалқы бөлшектер қымбаттады, шығынымыз көп деген желеумен қазіргі 60 теңгелік жолақы құнын 80 теңгеге дейін көтеруге мүдделі. Алайда бұл ұсыныстары қолдау таппаған соң өздерінше әрекет етіп көлік санын екі есе қысқартып тастаған. Екі мекеме негізгі мекеме болып тұр. Ал біз өзіміздің қолымыздан келетін мәселе ол жаңағы басқа маршруттардан автобустар жіберу, қажетінше, мүмкіндігінше шет-шеттегі халықтарды жұмысқа таңертең кешікпей келтіру, қала шетіндегі халықтарды әкелу үшін сондай оперативный управление жасауға біз іс-шара қолданатын боламыз. Бүгін қала әкімдігі резервте тұрған автобустарды шығару арқылы жолаушылар тасымалын қалыпқа келтірді. Алайда ең ірі бағыттарға жауапты екі компанияға қатысты мәселенің қалай шешілетіні белгісіз. Ал тарифті көтеру туралы сұрақ алдағы уақытта депутаттар қарауына ұсынылатын болады. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен.